3 minutlarımız kaldı. Hazır. Bardaq tüzüge balaydı. Бағалау дискрипторы. Қалай сіздер қазір бағалайсыздар? Тоқпаштары, оқушылар қарабаңыздар. Сіздер қалай бағаланасыздар? Шығармадағы көтерілген мәселені анықтауға байланысты. Жақсы. Барлығымыз белгілеп болдық па? Тақтаға қарайықшы. Барлығымыз белгіледік. Тақтаға қараймыз. Қазір мен келесі слайдта дұрыс жауаптарын көрсетемін. Ал дұрыс жауаптарын белгілеу үшін жұптарымызбен парақты алмастырамыз. Сізге жаңа сізге қалай алмастырып? Ат жөндеріңізді жазып жібердіңіздер балалар? Алмастырдық па? Алмастырдық қой. Енді барлығымыз тақтаға мұқият қараймыз. Дұрыс жауабын тексереміз. Ал тексеріп алайық. 2 минут беремін, тексеріп аламыз. Белгілеп алыңыз. Неше сұраққа жауап берді, балын жазып қойыңыздар. Я 8-ден неше сұраққа жауап берді, балын жазып қойыңыздар. Сол балды, жинаған балды топ басшылары бағалау парағына толтырыңыздар. Иә. Мынау жұптық қазіргі. Жұптық жұмыс дегенге толтырамыз. Топ басшылары. Белгілеп алыңыздар. Белгілеп па топ басшылары? Ал. Бағалау парағы. Толтырады. Жұптық жұмыс бойынша кім қанша бал жинады айтыңыздар Аружанға. Аружан белгілеп жазып қояды. Кім қанша бал жинады? Жазып қояды. 2 топ толтырдық қой. Аха, 3 топ толтырдық, иә? Жақсы. 1 топ толтырдық. Өте жақсы балалар. Енді бүгінгі біздің тақырыбымыз тынышталамыз, иә? Бүгінгі біздің тақырыбымыз әже туралы. Әже туралы. Отбасымыздағы ең маңызды адамдардың бірі, жанұямызда әжеміздің рөлі өте маңызды. Біз осы әже туралы осы уақытқа дейін үйренген, білетін тақпақтарымыз бар ма? Ал кім бөліскісі келеді? Ислам бар ма айтады? Жақсы.